Ассаламу алейкум. Табиғат шәлкез мінез танытты. Еліміздің барлық аймағында ақ түтек боран соқты. Салдарынан жолдар жабылды, балалар сабақтан қалды, көліктер соғылысып, рейстерге шектірілді. Бұрқасын осылайша Бұқараны буып тастады. Әсіресе елорда тұрғындары әбден әбігерге түсті. Кейбір қоғамдық көліктер қала шетіне қатынамай, жолаушылар әбден қиын жағдайға тап болды. Синоптиктер биыл төбелеп жауған қардың қалыңдығы қалыпты мөлшерден екі есеге асып кеткенін айтып отыр. Арқада күн ерте суытып, коммуналды қызмет өкілдерін де титықтатып тастады. Қазір қай өңірде жолдар жабылды, полиция қызметкерлері мен төтеншіліктер қандай ескерту жасап отыр. Бүгінгі бағдарламада осы жөнінде айтамыз, бұл өзекті. Елордада жел күшейді. Қазір секундына 20 метр жылдамдықпен ұйытқып тұр. Осының кесірінен 32 рейс кешіктірілген. Ұшақтарын сағаттап күткен жолаушылар бар. Қолайсыз ауа-райынан әуежай қызметкерлері әуе кемелеріне қажетті сұйықты құя алмай, біраз қиналғандарын айтады. Әуежай штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Қолайсыз ауа-райына байланысты 32 рейс кешіктірілді. Арасында басқа мемлекеттерге қатынайтын ұшақтар бар. Әуежай қызметкерлері дүлей боранның кесірінен ұшақтарға мұздың қатуына қарсы сұйықты құя алмады. Бұл да рейстердің кешігуіне түрткі болды. Қарлы боранның кесірінен еліміздің 9 облысында жолдар жабылды. Ішкі істер министрлігі жолаушылардың қауіпсіздігі үшін 47 учаскеде көлік қозғалысына шектеу қойылғанын айтады. Қазір тәртіп сақшылары мен құтқарушылар күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Осы ретте Екібастұз қаласынан Шідерті ауылына барған жедел жәрдем көлігі қар құрсауында қалып қойды. Дәрігерлер жүкті келіншекті перзентханаға жеткізбек болыпты. Жабылған жолдардың қашықтығы 5387 шақырымды құрайды. Бұл республикалық маңызы бар жолдардың 25% құрайды. Көлік қозғалысына шектеу қойылған жолдардың дені Шығыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарының аумағында орналасқан. Қазір Ішкі істер министрлігінің және төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Қолайсыз ауа райына байланысты тұрғындарға алыс жолға шықпауды ескертеміз. Қалың қарды аршу үшін қазір республика бойынша 700-ден астам арнайы техника жұмыс істеуде. Шыны керек, коммуналдық қызмет өкілдері жолды қардан тазартып үлгермей жатыр. Көктайғақтың кесірінен елордада бір түнде 100-ге жуық жол апаты тіркелген екен. Көптеген өңірде балалар сабаққа бармай қалды. Елордадағы қоғамдық көліктер қала маңына жолаушы тасымалдауды уақытша тоқтатты. Жауаптылар жолдың нашар көрінуіне байланысты амалсыз осындай шешім қабылдағандарын айтады. Қазақстанда алдағы 3 тәулікте ауа райында айтарлықтай өзгерістер күтілмейді. Республиканың басым бөлігі Ресей және Скандинавия түбегінің солтүстік аймақтары арқылы жылжитын атлантикалық циклондармен байланысты атмосфералық фронттардың ықпалында қалады. Сондықтан көптеген облыстарда қар бұрқасын, батыстан екпінді жел соғатыны күтіледі. Бұрқасын әлі біраз күн сақталады. Сондықтан мамандар отандастарымызды мейлінше алыс жолға шықпауды ескертіп отыр. Бүгінгі айтарымыз осы, өзектіне қарай жүріңіздер.